Hayırlı gün başınızda. Bugün günlerinizde sattılık. Bugün keşke azı ısında evde demde bulup şağıtın. Oramanın şasalı şolun kürset edin bulamın. Hanım depte ataydı. Yen aldı men kerekti zatlarımızın barlığın şuup, tazalap, aşıp aldım. Ең бірінші қамырымызды иіліп дайындап аламын. Бір суалаға етіп ұн салдым. Көз мөлшермен оған бір жұмыртқа, бір шай қасық тұз, кішкене суымызды құйып, қатты жұмсақ қылмай илеп алатын боламын қамырды. Жақсылай билеп алғаннан кейін пакет кигізіп 10-15 минуттан кейін тағы бір қайтара илеп иу қанғанша демалдырып қоятын боламыз. Иу жақсы қанған қамырлар өте әдемі тегіс болып жайылады. Енді фаршымызға кішкене сұйық май құйып жібердім. Өйткені менде фарш майсыз. Құрғақ болып қалмау үшін кішкене май қостым. Оның орнына құйрық майы болмаса іш май қоссаңыздар да болады. Енді начинкасына пиязымызды, картобымызды көбектеп тура болатын боламын. Үйде бар заттармен жасап жатырмын. Болгарский сәбізді қоссаңыздар да дәмі дәмді болып шығады. Енді оларды мен парлей жасауға алып қалдым. Капуста қостым, сіздерді асқабақ болса асқабақ қосыңыздар, міндетті түрде дәмді болып шығады сол кезде. Барлығын майдалап көбік табалдым, қамырымды табы илеп, демалдырып қоямын 15 минуттай. Дәміне қарай тұз, бұрыш, приправа қоссаңыздар да болады. Кішкене су құйып жібердім. Жақсылап араластырып аламын. Арасына салат начинкамыз осымен дайын болды. Енді қамырымызды жоқ қалап жайып алатын боламын. Үлкенірек болып қалды бір суалым. Дайын болды қамырымыз. Енді арасына майымызды жағып, начинкаларымызды салып орайтын боламын. Үлкен боп кеткендіктен мен екіге бөліп аламын қазір бұл қамырды. Осылайын оқтауды орап, үстіп жиырып аламын. Сәлі ерекшелі оғып істейін дегенім түр әдемі оп шығады. Атыстарымызды майлап,
Осы қамарды үшке бөліп салып алдым. Дайын болды. Жаңа жартысын тағы екке бөлдім. Ұқтауға ыңғайлы болу үшін орағанға. Қайнап тұрған суға 45 минутта пісіріп аламыз. Бетін кішкене майлап жібердім. Құрғақ болып қалмау үшін. Енді орамамыз дайын болғанша подливтерін жасауға кірістім. Мұстай пиязымызды, болгарскиімізді турап, сәбізімді, бір бас сәбізді күштен өткізіп алдым. Қысып тұрған майда барлығын бірге салып, жақсылап араластырып, біркелкі бәрі араласқаннан кейін үстіне жартас қасықтай томат салдым. Дәміне қарай тұз, бұрыш сепсеңіздер де, сеппей ақ қойсаңыздар да болады. Барлығын бір араластырып алғаннан кейін кішкене су құйып жібердім. Су көп құюдың қажеті жоқ. Кішкене осылай құйып жібердім. Орамам дайын болды пісіп. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Әрі тойымды кешкі асқа дайындағанға. Сіздермен болған Динара, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.